Бүгінде Қытай Қазақстанның ең басты сауда серіктесінің бірі болып табылады. Оған дәлел құны 28 миллиард долларды құрайтын ортақ 51 жоба. Бұл жоспар индустрия, көлік және логистика салалары бойынша жүзеге асырылып жатыр. Ал үкімет басшысының бірінші орынбасары Асқар Мамин мен Қытай мемлекеттік кеңесі премьерінің орынбасары Хан Чжэньнің өткен кездесуінен соң тағы 11 ортақ жоба жүзеге асырылатын болды. Оның құны 1,9 миллиардты құрайды. біз жылдан жылға Қазақстан арқылы өтетін Еуропа бағытына жүк тасымалын арттырып келеміз. Мысалы, өткен жылмен салыстырғанда биыл Қорғас арқылы өткен жүк көлемі 50%-ға көбейді. Өзімізге тиесілі құрғақ портты дамытуды ары қарайда жалғастырамыз. Қазақстан мен Қытай арасындағы тауар айналымының артуына шекаралық сауданың қосқан үлесі зор. 2012 жылы Қазақ-Қытай шекарасында ауқымды Қорғас ынтымақтастық халықаралық орталығы іске қосылды. Онда коммерцияға қатысты барлық кезең қамтылған. Тіпті тауардың сақтаудан бастап экспорттауға дейін. Соңғы 6 жылда бұл аймаққа 20 миллион адам келіп кеткен. Сауда көлемі 20 миллиард юаннан асып жығылады. Осы жылдан бастап көптеген әлеуеті зор серіктестерді тарттық. Ол тек Қазақ немесе Қытай тарапынан емес, Еуропадан, Ресейден және өзге де елдердің кәсіпкерлері. Бұл аймақты әрі қарай дамыта түспекпіз. 2018 жылдың алғашқы 90-ында Қорғас өткізу бекеті арқылы жүзеге асқан тауар айналымының көлемі 17 миллионнан тоннадан асып жығылады. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 18,6%-ға өскен. Қазақ-Қытай шекарасындағы тасымалдың құны 55 миллиард юанды құрайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 9%-ға жоғары. Қазақстандық кәсіпкерлерде бұл сауда аймағынан пайда көруде. Бұл арқылы өз тауарларын Жібек жолы бойындағы елдерге тасымалдаған бірегей мүмкіндік алып отыр. Сауда жақсы, бізде ханзулар жақсы алады, бенгандарды жақсы алады, заказдар көп, Ұрымшыдан, Пекиннан жақсы алады бұл бенганды. Олар көбінесе қатты тәтті жақсы көрмейді екен, бірақ жақсы алып отыр.